2 жылдан соң Қазақстандағы базалық зейнетақы мөлшері өзгереді. Яғни зейнеткердің еңбек өтілі 10 жыл болса, базалық зейнетақы мөлшері ең төменгі күнкөріс деңгейінің 50%-на тең. Одан бөлек әр жыл үшін 2% қосылмақ. Осылайша 20 жыл жұмыс өтілі бар адамдар 70%-лық мөлшердегі зейнетақыға қол жеткізеді. Ал 35 жыл еңбек еткендер 100%, яғни ең төменгі күнкөріс деңгейі көлеміндегі зейнетақы алатын болады. Бұл сома қазір 21 мың теңгеден аса. Тиісті заң жобасы бүгін мәжілістің жалпы отырысында қаралып, екінші оқылымда мақұлданды.